Бүгін Чонгваде резиденциясында жұмыс бабындағы таңғы ас барысында президент Нұрсұлтан Назарбаев Корея Республикасының президенті Ли Мён Бакпен келіссөздер жүргізді. Келіссөздер барысында мемлекет басшылары Қазақстан мен Оңтүстік Корея арасындағы ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Сондай-ақ елбасы бүгін таңертең Ли Мён Бактың шақыртуымен Сеул ұлттық университетін аралады. Медициналық орталықтың жетекшісі профессор Хи Вён Джун науқастарға арналған бөлімшелер мен палаталардың тұсаукесерін өткізді. Түсте елбасы ақш президенті Барак Обамамен кездеседі деп күтілуде. Мемлекет басшылары бұқаралық ақпарат құралдары үшін қысқа сұхбат беріп, ядролық қаруды қысқарту және жою мәселелері бойынша келіссөздер өткізеді. Елбасының Оңтүстік Кореяға сапары туралы алдағы хабарларымызда толығырақ айтамыз.